Ертіс өңірінде рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде теңге күніне орай көрме ұйымдастырылды. Шара барысында 75 елдің ұлттық валюталары мен монеталары ұсынылды. Келушілерді әсіресе ерте замандағы ақшалар қызықтырды. Олардың қатарында Ресей империясы, Чехословакия, Африка құрлық елдері тіпті Океания мемлекеттерінің валюталары да бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндағы ең көне ақша 18-ші ғасырға тиесілі. Айта кетейік, бұл Павлодар география үйінің жеке коллекциясы. Алдағы уақытта жеке музей ашылмақ. Такие экзотические есть у нас, которые уже вышли с оборота. Ең құнды дүниелердің қатарына бүгінде жер бетінде жоқ елдердің валюталарын жатқызамыз. Мәселен, коллекцияда бұрынғы Веймар, қазіргі Германияның айналымда болған монеталар бар. Сонымен қатар, Зимбабве елінің айналымда болған 100 триллион долларда қорымызда сақтаулы.